Петропавлда жаңбыр жауып, көшелер мен аулалар көлшікке айналды. Қатты нөсерден суағарлар тулып, ағын су жан-жаққа жайылды. Салдарынан тұрғындар жаппай шағымданып, коммуналдық қызмет мамандары күні-түні жұмыс істеп жатыр. Қаладағы қарбаласты аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы баяндасын. Вся вода стекает нам подвал. Бұл үйдің тұрғындары жаңбыр жауған сайын әуре сарсанға түсет, қатты нөсерден жертөленің іші көлкіп тұр, судың деңгейі белден асып, тұрғындардың сақтап қойған заттары бөлініп кеткен. Подвалдағы заттарды бүкіл лақтырдық, еткені ол жарамайды. Енді ана жолы свет болмағанда морозильниктағы бүкіл продуктыды оны жинап, оны лақтырдық, еткені екі күннің ішінде ол бөлініп кетті. Петропавлда кешеден бері 33 миллиметр жаңбыр жауған, бұл жауынның бір айлық мөлшеріне жетіп қалады дейді синоптиктер. Соңғы тәуліктің ішінде ай көмек қызметіне 70 қоңырау түскен. Коммуналдық қызметтер кешеден бері жұмыс істеп жатыр. Олар 5 бригада шығады, 65 адам, және де 40-қа жақын техника күнделікті тәулік бойы жұмыс істеп жатыр. Және де әлі де жұмыстарын жалғастыруда. Қала бойынша суағарлардың жалпы ұзындығы 200 шақырым болады, оның тең жартысы ашық жатыр. Қатты жаңбырда су өткізгіш жүйесі лық толып, көшелер көлшікке айналады. Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, Петропавл, хабар.